Неғып мені ондай қып сала бересің? Менің құлағым ондай дәу емес қой. Жоқ, дау, тура осындай. Иә, дұрыс айтады. Жарайды. Мам, тағы қала тұрайықшы. Қайда асығамыз? Кешке дейін уақыт бар. Көш! Қаралы қаласында кішкентай бала жоғалды. Осы қалада дәл 4 ай бұрын да бала жоғалғанын еске саламыз. Айбек жоғалған күні 22.16-тан 22.25-ке дейін қайда болдыңыз? Мен өз балама тиісетін адамға ұқсаймын ба? Менің баламды біреу ұрлап кетті. Сенің де балаң бар ғой, өтінемін. Біздің жағдайымызды түсінші. Мен қайтадан Қаралыға келдім. Бір зацепка бар. Алмаз вернулся. Қаралы? Говорит, что зацепку нашел. Айбек қайда? Айбек қайда деймін? Мен осы группировканың ізіне түскем. Адамдарды ұрлаған. Егер бұлар адам ұрлығына қатысы бар болса, онда осылар ғой. Осылар ғой. Бір суреттен басқа ештеңе жоқ қой, Алмаз. Саған кім сенеді? Сенетін адам бар. Айбектің суреті ғой.